Биылғы жылы 5 министрлік 12 миллиард теңгені игер алмады. Бұл тек 2 айда мақсатсыз жұмсалған қаражатқана. Қара тізімді қорғаныс министрлігі бастап тұр. Айтпақшы, былтырғы жылы бұл ведомствода әскери ғимарат құрылысына бөлінген 92 миллион теңгені жымқырғандар ұсталған болатын. Содан соң еңбек және халықты әлеуметтік қорғау, денсаулық сақтау, әділет, мәдениет және спорт министрліктер тұр. Осы жылдың қаңтар-ақпанда республикалық бюджеттен 2 триллион 510 миллиард теңге шығыстар жүргізілді. Оның 25 миллиард теңгесі атқарылған жоқ. Тағы 13 миллиард теңге үнемделді. Ал 12 миллиард теңгеге бюджеттік бағдарламалар соңына дейін атқарылмады. Сонымен бірге жергілікті бюджет шығыстарына 853 миллиард теңге бөлінген. Оның 9 миллиард теңгесі игерілген жоқ. Мемлекет қаржысын сауатсыз жұмсағандар Нұр-Сұлтан қаласы, Түркістан, Батыс Қазақстан және Павлодар, Маңғыстау облыстары. Елімізде қаржыға байланысты заң бұзушылықтар азаяр емес. Жыл сайын жымқырылған ақшамен мақсатсыз жұмсалған қаражаттың мөлшері артып барады. Оны қалай тоқтатуға болады? Бұл мүмкін бе? Ол үшін не істеу керек? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білу үшін біз Skype арқылы қаржыгер, сарапшы Жалғасбек Ақболатпен байланысқа шықтық. Армысыз? Армысыздар. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Жалпы бұл тақырып, бұл жалпы өзектілігі өте жоғары тақырыптардың бірі. Себебі қазіргі кезде көптеген құқық бұзушылықтың салдарынан, біздің бюджетіміздің дұрыс игерілмеуінің салдарынан үлкен экономикамызға зардабын тигізіп жатқандығын көреміз. Мәселен, біз жалпы реттеушілік агенттіктердің шамадан тыс көп болуы тиісінше қызметтердің дұрыс жұмыс жасауына өзінің кересерін тигізуде. Бізге қазіргі кезде жалпы агенттіктердің көптігі емес, жалпы министрліктердегі қаржы мамандарының тиімді және тиісті түрде жұмыс жасауы қатты маңызды болып отыр. Себебі әрбір жоспарлау кезінде, әрбір ақшаны жоспарлаған кезде, бюджеттің жалпы жоспарын жасаған кезде қаржы мамандарының біліктілігі басты назарда болуы қажет. Және сол арқылы бізде толыққанды бюджеттің тиімді жұмыс жасауын көре алатындығымызда. Әрине, бұл ретте есеп комитеті қадағалау функциясын атқарады. Дегенмен де толықтай жауапкершіліктің барлығын министрліктер өз жауапкершілігіне алып отырады. Түсінікті, енді мемлекеттік бағдарламаға жұмсалатын қаржыны кім қадағалау керек? Оған кім жауап береді? Оны міндетті түрде министрлік жауап беру керек. Әрбір министрлік өзіне тиісті ақша қаражаттарын алған кезде, ол ақша қаражаттарын белгілі бір бағдарламаның негізінде, белгілі бір жоспардың негізінде жүзеге асырамын деп келісіп алып отырады. Және осында келісіммен алып отырған кезде, жауапкершілікке ие болатын азаматтар толыққанды жұмысты атқару қажет. Және бұл ретте үкіметке жауапкершілікті сырмай, әрбір министрлік өзіне тиісті ақша қаражаттарын жұмсауы қажет болып отырады. Енді осы орайда бұған дейін ведомство басшысы, яғни министрге қаржыны дұрыс жұмсамаса айыппұл салу бастамасы көтерілген болатын. Осы тұста бұл нәтиже берді ме? Қалай жүзеге асып жатыр? Бұл тұста министрліктің дұрыс жұмыс жасауына байланысты толыққанды бір оң нәтижелерді біз көріп жатқан жоқпыз қазіргі кезде. Дегенмен де ескеріп кету керек, жалпы оңтайландыру процесі кезінде ақша қаражаттарын тиімді жұмыс жасауын қадағалау кезінде басты моменттердің бірі ол игерілмей қалған ақша қаражаттары деген нәрсе бар, және де үнемделген ақша қаражаттары деген нәрсе бар. Және де игерілмеу деп ол толыққанды алып қарағанмен тиімді жұмсалғандарда ол министрліктің артықшылығы болса, ал егер мысалы ақша қаражаттарын бөліп, ал ол тиісінше игерілмей немесе ол мақсатты жеріне жетпейтін болса, әрине ол министрлік өз жауапкершілікке ие болу керек. Бірақ та қазіргі кезде министрлердің жауап беріп жатқандығын немесе айыппұлды алып жатқандығын біз өкінішке орай көріп жатқан жоқпыз. Енді осы олқылықты жою үшін не істесе болады? Сіздің пікіріңіз қалай? Жалпы бұл ретте не істеу қажет? Бұл ретте міндетті түрде жан жақты жұмысты жасау керек. Біріншіден ол қаржы мамандарының тиісті жұмыс жасауы, бюджетті жоспарлау кезінде, оның тиімді жұмыс жасауы кезінде. Ол біріншіден. Екіншіден, бізге шамадан тыс агенттіктердің көп қажеттілігі жоқ қазір. Себебі біздің қазіргі кезде бюджеттің тапшылығы өте жоғары, және де
тиісінше пандемияға байланысты, неше түрлі ахуалға байланысты, біз өзіміздің бюджеттік шығындарымыздың 46% ғана таза пайдамен жабылатынымызда, қалған бөліктерін қарызбен немесе ұлттық қордан трансфер тарту арқылы біз орнын толықтырып отырамыз. Және осы ретте ескеріп кету керек, бізде жалпы әрбір министрліктің тиісті қаржы жоспарлы жасалатын болса, біз бұл оқулықтың алдын ала алатындығымызды ескеріп кеткен дұрыс. Рахмет, қойшы көп болса, қой арам өлет дейсіз ғой. Рахмет жауабыңызға. Құрметті көрермен, айта кетейін, бізбен тікелей байланыста болған қаржы саласының маманы Жалғасбек Ақболат.